Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Күні кеше, дәлірек айтсақ, қазанның алғашқы жексенбісінде еліміздің ұстаздар қауымы өздерінің төл мерекесін атап өткен болатын. Ал халықаралық ұстаздар күні, жалпы әлем елдерінің тойлап жатқан күні дәл бүгін 5-ші қазан екендігінде естеріңізге салғымыз келеді. Олай болса, біз бүгінгі күні осы ұстаздар мерекесі, оның ішінде мұғалім мәртебесі, мектептерге ер мұғалімдерді тарту жөнінде әңгіме өрбіткелі отырмыз. Бүгінгі хабарымыздың қонақтарымен таныс болыңыздар. Ақтөбе облыстық мамандандырылған физика, математика, мектеп-интернатының физика пәнінің мұғалімі Бошин Бекболат. Сонымен қатар Мақсұт Құсайынов атындағы дарынды балалар мектеп-интернатының география пәнінің мұғалімі Жолмағанбетов Мерей бүгін студиямызда қонақта. Студияға қош келдіңіздер. Жоғарыда айтып өткеніміздей, күні кеше өздеріңіздің төл мерекелеріңізді атап өттіңіздер, ал әлем елдері дәл бүгінгі күнді, міне ұстаздар күні деп атап өтіп жатыр, сондықтан мереке тағы да құтты болсын деп айтқым келеді. Қос жігіт біздің студиямызда отыр, жалпы біз бүгін жоғарыда айтып өткенімізде қайтсек қазір қоғамдағы үлкен бір мәселе ер азаматтарды орта мектептерге, жалпы мектепке қалай тартамыз деп дәл осы әңгімені үнемі соңғы уақытта жиі айта бастадық. Мұның астарында, ер адамды мұғалімге тартудың астарында тек сапалы білім беру ғана емес, мұның астарында Әл-Фараби атамыз айтқан тәрбиесіз берілген білім адамзаттың хас жауы дейді, сондықтан тәрбие мәселесі жатыр. Қазіргі қоғамдағы тағы бір үлкен проблема бір жыныстылардың проблемасы, солай ғой. Бұлардың барлығы айналып келгенде осы ер азаматтардың мектепте жүруінің өзінде үлкен бір тәрбиелік мән бар. Сіздер өздеріңіз мектепке қалай келдіңіздер? Рахмет, құттықтап жатқаныңызға. Енді мен өзім қазіргі таңда мектепте жұмыс жасап отқаным міне биыл 12-ші жыл. Мен ең бірінші мектепті бітірген кезде өзім екі мамандықты қалаған болатынмын. Бірінші дәрігер хирург болғым келді, екінші мұғалім. Мұғалімдік басып кетті тарасы, иә? Тарасы басып кетті, өйткені мен хирург болу үшін біраз жыл оқу керек болды. Сондықтан мен мұғалімдік жағы өзіме қызықты болды, өйткені мен мектеп кезінде түрлі олимпиада байқаулар қатысқан кезде физика жағына көп қатысқанмын. Есеп шығару, практикалық жұмыстар жасау қызықты, өйткені қанша шаршасаңыз да есеп шығарып зертханалық жұмыс, практикалық жұмыстар жасаған кезде ұмытып кетесіз көп нәрсені. Мен сол жақ басып кеттім, мен мұғалімдік мамандыққа келдім. Мұғалімдік мамандыққа келдім. Ол кезде енді өздеріңіз де білесіздер, біз бастап оқыған кезде мұғалімдік мамандықтың абырой ондай қатты болған жоқ. Қазіргі міне соңғы жылдары білім және ғылым министрі Асхат Қанатұлының қолдауымен мұғалім мәртебесі туралы заң қабылданды, президентіміздің қолдауымен. Бұның өзі мұғалімдерге деген құрметтің белгісі. Және сол мен өзім мұғалім болып келгенде ең бірінші алған жалақым 21 мың теңге болатын. Енді қазіргімен салыстырған кезде ол жер мен көктей деп айтсақ болады. Енді қазіргі кезде орташа айлық, енді күні кеше ғана айтып жатыр, түрлі ақпарат көздерінде 250 мыңдай деп. Енді бұған келісу болады, өйткені бұл жерде мұғалімнің еңбек өтіліне де байланысты, ол категориясына да байланысты. Қазіргі кезде жаңадан енгізілген категория бойынша мұғалімдерге үстемақы жақсы қосылады. Және де осы президентіміздің тапсырмасы бойынша 4 жылда 100% айлықты көбейту. Енді 2020 жылы қосылды, 25%, 21 жылы қосылды, енді 22 және 23-те қосылады, сонымен енді мұғалімдердің жағдайы біраз көтерілер. Яғни бұрынғы кезге қарағанда қазір мұғалімдік мамандыққа баратын студенттерімізде оқушыларымызда көбейіп келе жатыр қатары. Оның ішінде қуантатыны мына алтын белгі мектепті үздік бітірген оқушылар. Олардың не себепті барады, өйткені ол жерде мұғалімге деген құрметтің бар екендігі, ол жерде қолдаудың көрсетіліп жатқандығы, мысалы қазір студенттердің алатын шәкіртақысының өзі, мысалы мұғалімдік мамандықты оқитын студенттердің шәкіртақысы қазіргі жоғары шәкіртақы студенттердің арасында. Өткен жылдан бастап, былтырғы жылдан бастап, енді биыл қыркүйек айында тағы да көбейді, сонда олардікі едәуір өсті. Енді оның өзі бір құрмет, болашақта жақсы мамандарды тарту мақсатында жүргізіліп жатқан саясат деп ойлаймын. Мерек Көпжасарұлы, өзіңіз мектепке қалай келдіңіз? Үйіңізде ата-анаңыз мұғалімдер династиясы болды ма? Жалпы расыменде менің рахмет сұрағыңызға, менің әулетімде біршама мұғалімдер бар, мүмкін сол дақ болып кеткен шығар. Әсіресе өзімнің анам Жолмағанбетова Валентина сол бастауыш пәннің мұғалімі болды Алға ауданы Қарақобда орта мектебінде. Сондай бір
өзінің жұмысына романтика болды. Күндемет, түндемет, күнде кешкісін келеді. Жаңағыдай түнгі 2-3-ке дейін қағаздар қиып жатады. Олақта қазіргідей слайд шығады. Көрнекі құралдар қолданды. Көрнекі ол енді бастаушы болған сайын күн сайын сол қайталана береді. Сол бір маған қатты әсер еткен сияқты сол анамның еңбегі. Кейін мен 10-шы сыныпқа келгенде мен мұғалім боламын деп шешім қалды. Атаңыз қарсы болған жоқ, әсіресе анаңыз? Негізі анам қарсы болды. Тіпті мен өзім туған ағама да айтқан, мұғалімдікке түспей ақ қой деді. Маған да айтты, ертең қиын болады, ол қағазды көп жазатыны деп. Бірақ мен анамды тыңдаған жоқпын, өзім мен қалап тұрмын, осы мамандыққа түсемін деп. Және солай осы Ақтөбедегі Жұбанов атындағы педагогикалық институтқа түстіккен болатынмын. Енді көз алдыңызға елестетіңізші, анаңыз түн жарымға дейін қағаз қиып, көрнекі құралдарды дайындап, ертеңгі сабаққа сабақ жоспарын жазып, дайындалатын. Қазір сонда жұмыс қағазбастылық бар ма бүгінгі таңда? Енді ұстаз болған соң қашанда ізденуде болу керек, өйткені жаңағыдай бір мәуесі көп, мәуесі жақсы бір жеміс беретінде болу керек қой. Өйткені егер ұстаздың құндылығы, ішкі құндылығы терең болса, ол ұстаз басқаға бір нәрсе айта алады. Ал егер сіз бір нәрсені күн сайын айта берсеңіз, онда бір несі кетеді да, қадірі кетеді да. Сондықтан да ұстаз қашанда бір темпта болу керек. Мысалы, қазір жаңалықта не болып жатыр. Және қазіргі біздің алдымыздағы отырған оқушылар, ол 2003 жылдан бері қарай туылған, яғни Z поколение дейміз. Z буын ол, оны баяғы біздер сияқты ата әжеміз үйде тәрбиелеп ертегі тыңдамаған балдар, басым көпшілігі енді бірен саран бар шығар. Ол Z-буыны ойлау, олардың шешім қабылдау, іздену, көзқарасы ол мүлде басқаша. Қазір бізбен тіпті келіспейді олар көп жерде. Немесе біз енді басқаша буын. Мысалы, сол буынға біз бір нәрсені айту үшін сол буынның бір толқынында болуымыз керек. Яғни олардың түсінігі, олардың танымы, олар нені қарайды, нені көреді, қалай ойлайды, соны біздер бір қадам алда жүруіміз керек. Яғни біздер енді қазір, яғни біздегі осы Z буынның әлеуметтік желі таңнан кешке дейін тәрбиелеген буын болып саналады. Мысалы, бұрын жаңағыдай 60-70 жылдары Америкада айтады еді, осы 60-70 жылдары туған балдарды, оны тәрбиелеген ата-ана емес, оны тәрбиелеген MTV деп. Яғни сол таңнан таңертең ата-ана жұмысқа кетеді, кешкісін әкеледі да, таңнан кешке дейін сол MTV-ді қарап отырады, және содан қаншама буын пайда болды. Олар қазіргі осы Американың негізгі үлкен адамдарға айналды. Негізгі идеологиясын жасап жатыр деп айтуға болады. Енді бізде де осы Z буыны осы әлеуметтік желілер арқылы тәрбиеленіп, солардағы барлық жақсында, жаманында сіңіріп, ертең олар қандай тұлғаға айналады, ол енді қазіргі сол ұстаздардың жаңағыдай несіне байланысты болады. Бұл қуаныш па түбінде тұрған, әлде тағы бір қорқыныш бар ма? Шыныңызды айтыңызшы. Бір жағынан қуаныш, бір жағынан қорқыныш. Өйткені біздер енді қанша айтқанмен бұрынғы кеңестік одақта түсіп қалған боданда болғаннан кейін, олардың да әйтеуір бізде бір құлдық психологиясы дейміз ба, бәлкім сондай бір сана бар да, ішкі бір қорқыныштар бар бізде, шешім қабылдау қиын болады, әйтеуір бір үндемесем болды деген сияқты. Ал қазіргі жастар мүлде басқаша. Олар айтады, мен мынаған түсем, ертең сіз жұмыс таба алмай қалсаңыз, мен басқаға ауыса саламын дейді. Бәрі қарапайым, бәрі оңай қазіргі жастар. Енді оның қауіптілігі жаңағыдай ұлттық құндылықтарымыздан бір айырылып қалу қаупі бар сияқты. Өйткені ондай жаңағы әлеуметтік желі тәрбиелеген балдарды жаңағыдай тіл, дін, ұлттық мінез құлық деген нәрселер қатты қалыптасады деп ойламаймын. Әсіресе патриоттық сезім деген дүние. Өзінің еліне, жеріне деген сондай бір сүйіспеншілікті ол әлеуметтік желі оларға бере алмайды. Әлеуметтік желі қазір қарап отырсақ, бірінші класстың баласының өзі Чернобыль апатының түп төркінінде қайдан шықты, бұның барлығы жарылған тұста Украина болу қазір мүмкін бе еді, кімнен қате кетті, барлығын біліп отыратын балалар бар, иә? Өзінің бір уақытынан ерте дамып кеткен бе, қалай деп айтуға болады? Әлемдік жылыну өте қызығушылықтан тат балалар. Қазір глобусты алып, әр елдің мемлекеті қандай екенін білетін балалар, қазір мектепке бармай жатып, осын тастай қылып айтып беретін балалар. Яғни, сіздің алдыңызға келген әр баланың, мысалы, география пәні ма, әр түрлі өзінің бағыты бар. Сіз сол бағыттың барлығына бірдей жауап бере алуыңыз керек, өйткені олар ұстазды бәрінен биік, бәрін білетін, қарапайым тілмен айтқанда, Google, YouTube деп біледі. Яғни және де енді қазіргі ұстаздардың міндеті осы біздер үлкен ақпарат толқында, ол ақпарат күн сайын көбейіп жатыр, оған баша ілесу де мүмкін емес, бүгін оқыған ертең кеш болып қалуы мүмкін да. Сондықтан да осы ақпаратты қазір біздерде жаңағыдай сыни ойлау дейді, критический мышление дейді, яғни сол ақпаратты талдайтын, сұрыптайтын да біздер дағдылар қалыптастыруымыз керек.
Өйткені ақпараттың арасында жаңағы біздің оқушыларымыз өздеріне керек дүниені қажетін алып, қажет емесін ысырып қоятындай жаңағыдай білім болу керек. Бұл да өте қазіргі 21-ші ғасырдағы ақпарат замандағы маңызды дағдылардың бірі. Осы дағдыны егер біздер дұрыстап оқушыға түсіндіре алсақ, бере алсақ, онда ол оқушы жаңа да сіз айтқандай энциклопедист болып шығуы мүмкін. Ол көп нәрседен хабардар. Өйткені ол әлеуметтік желі бір жағынан шынымен де бүткіл әлемдегі ақпараттың бір жан-жақтан келіп қосылып жатқан салалар сияқты сол бір білім мұхитынан өзіне бір керегін ала алатындай болу керек. Және дұрыс нәрсе алатындай болу керек. Физика пән мектепте көз алмай елестетейінші, физикадан бір жаттау қажет дүниелерді жаттадық, солдан баға алдық. Бірақ мен ұшаққа мінгенімде балам маған барлығын мысалға не себепті біздің массымыздың, салмағымыздың жеңілдік бететінін аспан денесіне барған кезде барлығын теориямен емес, біз мектепте теориямен оқытатын болса, ол тәжірибемен бірдей дәлелдеп береді кез келген нәрсені. Міне балалардың қызығушылығы сол кезде артатындығы мен мектепте қандай физика оқығанмын деген сәл бір өзімде сауал болды. Мектептегі жақсы үздік оқушылардың қатарынан болсам да. Осы тәжірибемен ұштастыру дегенді түсіндіріңізші, әсіресе физикада өте қажет деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз. Енді бұрынғы кездері біздің кезімізде мектепте оқыған кезде мұғалім бізге сабақты түсіндіреді. Сабақты түсіндіреді, біз сол түсінгенді кітаптан оқып айтып беретінбіз, сол бойынша баға алып кететінбіз күнделікті. Лаборатория деген қайда еді, иә? Иә, лаборатория жұмыс бар, сосын бақылау жұмысын жасамыз, сосын күнделікті сабақта сабақ айтып беріп, сол айтқан сабағымыз бойынша есеп шығарып, бағамыз алатын едік. Енді қазір мына жаңартылған білім беру мазмұны енгізілген кезде бұның ерекшелігі бізде жаңа өздеріңіз айтып жатсыздар, қазіргі оқушылар бізде былайша айтқан кезде жасанды оқушыға айналып бара жатқан секілді. Өйткені жасанды интеллект дейміз, өйткені оқушылардың көбі сезіну жағы аздау. Мысалы кейде біз енді бірдеңе болған кезде сезініп іште қынжыламыз ғой. Ал оқушыларда ондай жоқ, оларға оның барлығы бір жеңіл дүние сияқты. Өйткені оқушыларда қазір ақпарат өте көп. Интернеттен алсын, ютубтан алсын, өте көп қазір ақпарат, әлем бойынша ақпараттың тарауында шек жоқ. Енді соның барлығын оқушы жаңа әріптесім айтып кеткендей, бізде мына жаңартылған білім беру мазмұны бойынша Блум таксономиясы деген бар. Білу және түсінуден бастап, ең соңғы бағалау деңгейі. Яғни бұл жерде оқушылар әрбір алған ақпаратты сұрыптап, талдай біліп, яғни бұның ішінде қайсысын мен білуім керек, қайсысы бізге болашақта қажет, немесе осы ақпаратты мен болашақта қалай өңдеп, немесе осы ақпарат болашақта қалай өзгеруі мүмкін, немесе мынаның ішінде қайсысы жалған, қайсысы шын. Өйткені ол ақпаратты сұрыптап, талдай біліп, анализ жасай білу керек. Сонда біз оқушыларды қазіргі таңда сондайға бағыттап дайындап жатырмыз. Былайша айтқанда, әрбір пән бойынша біз сабақты өткізген кезде осы Блум таксономиясына сүйене отырып. Енді жаңа физикада біз енді көбінесе формуланы шынына керек жаттап өстік. Сол жаттаған бойынша өмірде пайдасы жоқ деп түсіндік, иә? Бірақ бұл өмірдің өзі сол формуладан тұрады. Осы қолданамыз деген сияқты, кейде оқушыларда да сондай сұрақ болады. Біз енді мамандарлы мектеп болғасын, біз енді көбінесе орта мектептен, былайша айтқанда, жай мектептен оқушылар келген кезде көбісі сұрақ қояды. Осы физматқа келгенге дейін менде осындай сұрақ болды, мен формуланы жаттап сөйтіп едім, ол былай екен ғой деп. Біз енді оны түсіндірген кезде, қазіргі кезде балаға тек олай жаттап түсіндіре алмайсыз, бала оқымайды да олай. Өйткені ода қызығушылық болмайды. Сіз баланы қызығушылықпен сабақ түсіндірмесеңіз, баланың әрі қарай оқуына деген құлшынысы басылып қалады. Ол үшін біз күнделікті сабақта жаңа біз дайындықпен барамыз. Дайындықпен барған кезде осы формуламен күнделікті өмірмен қалай байланыстырып түсіндірсем болады. Мысалы ұшақ ұшты, онда қандай энергия бар. Мысалы жерден көтерілгеннен бастап ол биіктігі арта бастайды. Оның өзі потенциалдық энергиясы бар балдар. Даже сіздер дене шынықтыруда жүгірген кезде сіздерде терлейсіздер, былай қарағанда жылына бастайсыздар. Немесе қыстыгүні адам тоңған кезде жүгіріп секіріп тұрса жылынамыз деп айтамыз ғой. Оның өзі энергия. Яғни адамның ішкі энергиясы артады. Ішкі энергиясы артып арқылы өз оқушыны сөйтіп түсіндіре бастаймыз солай. Мысалы қарапайым суды ішкеннің өзі, кейде шөлдеп тұрған кезде мұздай су керек дейміз. Мысалы жылы су тоңазытқыш салсақ, жылы суымыз тез қатады. Өйткені оның өзі ішкі энергиясының уже кемуіне байланысты. Ішкі энергиясы кеміп уже ол суымыз салқындай бастайды.
Яғни күнделікті сабақты, сабақта оқушыларға формуланы күнделікті өмірден әкеліп қорытып шығарамыз. Яғни, мына формула ол мындай мағына береді. Яғни біздің көз алдымызда болып жатқан дүние ол формула былайша айтқан кезде. Немесе практикалық тәжірибе арқылы көрсетеміз. Қазір енді құрал көп, немесе қолданда жасап, енді қолдан жасап бізде енді құрал бар қазір кезде, енді жағдай жасалып жатыр, кабинетте жабдықталған сол құралдармен оқушыларға барынша түсіндіреміз. Соның нәтижесі болар, қазіргі кезде оқушыларда физика пәнерге қызығушылық көп, жылда байқасаңыздар, техникалық мамандыққа грант көп бөлінгенмен де оқушылар физиканы көп таңдайды. Әрине, ол қиын болғанда кейбір оқушылар мысалы тастап кетуі мүмкін, бірақ соңына дейін алып таңдайтын оқушылар бар. Ол қиын болса да, оны әр жағынан жақсы көргендіктен ол бір жағынан таңдап тұр. Ол жерде оқушыға мұғалім әсер етіп тұр ма, әлде ол соған өзінің қызығушылығы әсер етіп тұр ма? Әсер етіп тұруы мүмкін, сондықтан оқушылар физиканы өте жақсы таңдайды, қиын болғанмен де. Бұл жерде физиканы білу үшін ол математика керек. Математиканы білмесе, мысалы физиканы білу көбінесе қиын. Бәрібір байланысты, иә, мықты. Бергі деңгейде қалып қоя береді. Ал сіз математиканы біліп, пәнаралық байланыс жақсы болатын болса, онда оқушының дамуында да алға ілгерілеуінде де жақсы өзгерістер болып жатады. Мен де әріптесіме қоса кетейін. Енді қазір шынымен де ата-ананың рөлі өте маңызды. Жалпы ата-ана мектептен бала келгенде сұрау керек, бүгін не жаңа үйренді, не өзіне бір жаңалық аштың деген сияқты. Ұстазың не деді, не айтты, не кейінді емес. Сосын қазіргі ата-аналар бізде баланы мектеп барғанда, сен дұрыс оқу керексің, ертең бастық боласың, министр боласың деп солай миына құя береді. Яғни шына керек, бірінші орында материалдық қоғамның дүниенің бірінші орынға шығып кеткендігінен де шығар. Негізінде бұрын Абай атамыз айтады ғой, баламды медресеге біл деп бердім, қызмет қылсын, шен алсын деп бермедім дейді. Яғни сен бастық бол демес, сен біл деп берді. Нені білу? Ол яғни әлемді білу. Әлемнің манағы қаншама бізге көрінбейтін былайша құпияларын ашу. Біреу әлемді неғұрлым таниды, ол адам өзін танитын болады. Ал өзін таныған адам міндетті түрде өмірден өзін орнын табатын болады. Сіз сөзіңізде дұрыс айтасыз. Біз баланы мектепке жібергенде қалай да беспен оқы, үздік бол, мектеп бітіргеннен кейін алтын белгімен бітірсе екен баламыз, бірақ оның ар жағында алтын белгі, қалай алынған алтын белгі деген сұрақты қоймаймыз. Ал еврей халқы балалар мектепке жіберген тұста, мектептен келгенде қандай сұрақ қоя білдің мұғалімге деп сұрайды екен. Көрдіңіз ба, қандай сұрақ қоя білдің? Ол сұрақ қоя білген бала қандай білген? Яғни ол бір нәрсені біліп тұрған бала, өзінің қызығушылығын танытып, әрі қарай терең білгісі келген бала ғана сұрақ қоя біледі екен. Енді мынадай сауал. Балаларымыз бір жарым жыл үйде отырды. Бір жарым жыл мектеп көрмеген, партаға бармаған баланы сіздер қабылдадыңыздар, бір айдай міне көрдіңіздер, олардың жағдайын қандай екен. Шын мәнінде бүкпесіз айтыңыздаршы, балаларымыз қандай екен? Енді бір жарым жылдай қашықтықтан оқытқан кезде басында барлығымызда абдырап қалдық. Қалай оқытамыз, не істейміз, бұл қалай болады деп. Мысалы, мұғалім біздер үшін өте қиын болды. Тосыннан болған дүние сияқты болды да, қалай істейміз, не істейміз, WhatsApp арқылы оқыттық, аудиозаписпен жібереміз, жаңағы телевидение арқылы жаңағы сабақтарды түсірдік. Бірақ оқушылар бас жағында оларды үйрене алмады. Біртіндеп үйрен қабылдай алмады, ата-ана да қабылдай алмады, былай жайтқанда қоғам қабылдай алмады, дұрыс түсінің кіремеді. Біртіндеп үйренді, бірақ соның өзінде қашықтықтан оқыту өте қиын. Дәстүрлі форматқа бәрібір жетпейді. Дәстүрлі форматқа жетпейді, біз әлі оған ол деңгейге жетпеген секілдіміз. Өйткені биыл міне бір айдай болды, оқушылар келді. Бұрынғы біз қашықтықтан оқытқан кезде оқушыларға барымызша енді зум бағдарламасы арқылы бетпе-бет көруге тырысып түсіндіретінбіз. Оқушылар түсіндіңіздер ма, сұрақ бар ма дегенде түсіндік, сұрақ жоқ деп айтатын. Енді қазір сол өтіп кеткен кластағы тақырыппен енді жоғары классқа көшкен кезде байланыс болады ғой, бәрібір байланыс бар. Жаңағы бізде жаңартылған білім беру мазмұны бойынша, спиральды бағдарлама бойынша байланыс бар. Сол байланысқа келген кезде бұрынғыны сұраған кезде оқушылар ойланып қалады. Сонда оқушылар айтады, сіздер түсіндік, білдік деп айтасыздар. Сонда бұл қалай деп оқушылар соңғы кезде уже мойындай бастайды ол кездегі жіберген қателіктерін. Сосын енді біз мұғалім әрі қарай оны көшіп кете алмайсыз, оны білмегесін әрі қарай алып кету қиын. Сондықтан біз сол олқылықты толтыру үшін қайтадан сол жерді түсіндіріп айтып жібереміз, айтып түсіндіріп сосын барып жаңа тақырыпты бастаймыз. Олай болмаса болмайды, өйткені мына фундаментті білмей ол әрі қарай көшкенмен үй қирап қалады деген сияқты. Бірақ 45 минут бірнеше тақырыпты түсіндіруге тағы да аздық етеді, оны да мойындауымыз керек. Өкінішке орай. Дұрыс айтасыз, және бізде мына жазда жазғы мектеп деген шықты. Сол кезде де біз сол оқулықтардың алдын алу үшін әрбір пән бойынша негізгі
тақырыптарды сол кезде біз қосымша түсіндірген болатынбыз. Жазғы мектепке оқушылар өте жақсы қатысты деуге болады. Енді әр мектепте әр түрлі болар, бірақ біздің мектептерде оқушылар жақсы қатысты. Сол кезде, мысалы, біз оқушыларға өтпей қалған күрделі тақырыптарды қосымша түсіндірген болатынбыз. Қазірде бізде, мысалы, оқу бағдарламасында қазіргі өтетін тақырыпты бұрынғы өтетін тақырыптармен байланыстырып түсіндіреміз. Енді уақытымызды әрине есептейміз. Биыл бір қуаншысы, бұрын сабағымыз 40 минут болатын еді, биылдан бастап 45 минутқа қайтып оралдық. Оның өзі қуаныш жағдай, өткен 5 минуттың өзі былайша айтқанда мұғалімнің ұйымдастыруына да кетіп жатады. 40 минутта бұрын біз үлгере алмай жүретінбіз. Қазір 45 минуттың өзі 5 минуттың өзі мұғалім үшін үлкен рөл ойнайды. Өткен сіз бір нәрсені түсіндіремін дегеннің өзінде оқушылар 5 минут кәдімгідей уақыт көрініп тұрады мұғалім үшін. Енді жаңа оқулықтарды біз сол мақсатта толтырып жатырмыз. Алдағы уақытта енді жазғы мектеп жалғасады деп министріміз айтқан болатын. Енді ол кезде де осы оқулықтарды толтыру мақсатында ол жүзеге асырылады деп ойлаймын. Жасанды интеллект туралы айтып қалдыңыз, иә? Жаңа өкінішке орай шын мәнінде қазір енді қоғам қатыгезденіп бара жатыр деген әңгімелер жиі айтылады ғой. Бұл балаларға қатысты емес, жалпы ағыр бақта да арасында бар дүние үнемі айтылып жатқан жаһандану, жұтылып бара жатырмыз ба, біз қайда бара жатырмыз деген тұста шын мәнінде ешқандай эмоциясы жоқ, кез келген нәрсеге жаңа айттыңыз ғой, патриоттық сезім деген болу керек. Елбасының өзі, мемлекет басшысы жаңа қазақстандық патриотизм деген нелерді айтып жатыр. Балада білім болуы мүмкін, бірақ білік болмауы мүмкін. Осы жағдайда біз сол сезім жоқ баланы қалай әкелеміз деген, тәрбиелейміз деген сұрақ туындайды. Сіздер тек қана білім беретін мұғалім емес, ұстаз емессіздер ғой. Сіздер тәрбиені қатар алып жүресіздер. Қазіргі пандемиядан кейін оқушылар қалай болды деген жауап берейін. Жалпы осы әлемдік пандемия бүткіл әлемдегі қандай сала бар, соған бір үлкен төңкеріс алып келді десе болады. Өйткені енді әлем бұрынғыдай болмайды бәрібір. Соған көз анық жетті. Өйткені құбылмалы дүние құлып тұрады. Қай күні ауып кетері белгісіз. Осыған біздер қазір оқушыларды дайындауымыз керек. Мен айтып жатырмын, өйткені қазіргі жасанды интеллекттар келіп атқан жаңа технологиялар болашақта көп мамандықтардың өзін мысалы жоқ қылдырып жіберуі мүмкін. Яғни ауыстырады. Сондықтан да осы заманға да, яғни қазіргі мектептің міндеті баланы сол болашаққа дайындау. Яғни болашақта кездесетін кедергілерді жеңуге, кез келген нәрсеге дайындау, иә? Кез келген нәрсеге. Сондықтан да даже мамандықтың өзі енді болашақта тек бір мамандық емес, басқа нәрсе, жаңағыдай бір кезеңдер, қиын кезеңдер болғанда басқа мамандыққа, яғни бейімделу керек. Сондай бір трансформация болып жатыр бүткіл салада. Соған біздер енді барынша мүмкіндігімізше соған балаға жақсы дағдыларды беру керек. Ол жаңағыдай ақпараттық, сандық сауаттылық. Тіпті кешегі пандемия кезінде ұстаздарымыз, почта аша алмайтын ұстаздарымыз болды. Осы пандемияның арқасында демей ақ қояйын, енді бірақ соны әсер етті. Кәдімгі 30 жылғы мұғалімнің сауаттылығы сол бір жылда ашылды. Егер әңгіме шыны керек. Яғни мұғалімдер зумда ашады, оқушыларға хабарлама жібереді, алдын ала расписаниясын қойып қояды, мына күні зум сол күні уақытта өзіне өзіне ашылып кетеді. Немесе жаңағы қандай қазіргі таңда оқу білім беру платформалары бар, соның барлығын дерлік біздің ұстаздар меңгерді. Және ол ұстаздар үшін де, оқушы үшін де өте қиын болды. Өйткені ұстаздардың жұмысы екеселенді. Күнделікті сабаққа дайындалу керек, ол балдарға кері байланыс алу керек, тест жібереміз, оны қайтып тексереміз, ол кәдімгі түнгі 2-3-ке дейін жалғасады. Ол бір күн емес, ол солай бір жарым жылға дейін созылды. Сондықтан да біздің жалпы осы Қазақстандағы барлық мұғалімдерге сондай бір жанкештілік үшін үлкен алғыс айтқым келеді. Енді оқушы жағында да дәл сондай үлкен психологиялық жаңағыдай қиындықтар кездесті. Өйткені мысалы бір оқушы бір түсінбеген жерін мұғалімнен түсінбеген уақытта мысалы класстасына сұрай қояды, мына жер қалай деп. Класты қасында достары көмектеседі. Яғни ол өзінің ортасынан айырылды біріншіден. Екіншіден ең үлкен консультация беретін, бағыт көрсететін мұғалімдері жаңағыдай алыста. Ол кез келген уақытта бара алмайды, тілдесе алмайды. Сондықтан да оқушы үшін де былайша коммуникация жағынан да үлкен қиындықтар туындады. Және біздегі енді инфрақұрылым, жаңағыдай интернеттің нашарлығы, басқа сияқты өте көптеген факторларды қоспағанда енді мүмкіндігінше енді біздегі ұстаздар уақытты барынша енді жаңағыдай әйтеуір балдар білімсіз қалмасын, уақыттары босқа кетпесін деп барынша енді біздер атсалыстық, бірақ та соның өзінде де әлі біздер осы
пандемия кезіндегі жіберген кемшіліктердің зардабы әлі бірнеше жылдарға созылатын болады. Ол бір-екі жылда ол бітеді деп ойламаймын. Ол міндетті түрде сауалға қайта оралатын болса, қоғам қатыгезденіп бара жатыр деп дабылға қан тұста, тіпті қазір балаға берілетін ананың мейірімінің өзі аз екен. Өйткені ата-ана жұмыс басты, күн сайын біз аялап, мейірімізді төгіп отыратын уақыт жоқ. Біз ойлаймыз, жақсық ақша тауып алып келіп, баламызды кейіндіріп, мектебіне жіберіп, қымбат ұялы телефонда берсек, барлық ата-анамыздың бізге қажеті дүниені жасап, бірақ мейірім деген бар, ол еш нәрсенің орнын жаба алмайтын нәрсе. Осы тұста мейірімге қарсы бала да жауап беру керек. Енді бұл жердегі ең үлкен біздегі на Еуропаның, енді біз көбіне сол Еуропаға қызығамыз, бірақ Еуропаңда бізге бір қызығатын жері ол отбасы құндылық. Яғни Еуропада енді атасы, әжесі, анасы, әкесі барлығы бір столда отырып жиналып тамақ ішу ол сирек кездесетін жағдай деп ойлаймын. Бірақ бізде Рождествода ғана жиналу мүмкін. Сондай да бір атаулы күндерде болмаса, бірақ бізде де жайлап соған келе жатқан сияқтымыз өкінішке орай. Өйткені қазіргі біздің қоғамдағы жаңағыдай толыққанды отбасылардың азайып баруы, бұл да үлкен біздің ұлттық қасіретіміз деп ойлаймын. Енді жаңа мектептегі тәрбиеге оралатын болсақ, қазір мысалы бізде республика көлемінде 600 мыңнан астам ұстаз бар екенбіз. Оның 300 мыңнан астамы, 350 мыңнан астамы біздің кәдімгі орта мектеп оқушылары. Сол ұстаздарымыздың тек 20% ғана ер мұғалімдер. Өкінішке орай. Яғни осы 20%-ды жоқ дегенде біз бір 40-50%-ға жеткізуіміз керек. Яғни ол мектепте балаға жаңағыдай ананың да мейірімі, әкенің де бір жаңағыдай жақсы қасиеті дару керек. Мысалы біздер бұрынғы ұстаздарымызды жаңағыдай мына ағай келе жатыр дегенде біздер бір сағынышпен еске аламыз ғой, сондай еді киімі сондай киімнің өзі біз үшін бір идеал еді ол кісілердің. Енді біз сондай дәрежеге жеткізбесек те, бірақ әйтеуір сол ұстаз ағайдың қандай болуы, әкенің қандай болуы, әр қоғамдағы өзінің бір орнын, салмағын сезіну керек бала. Ал енді өздеріңіз сияқты ер азаматтарды мектепке тарту үшін не істеуіміз керек? Енді жаңағы жасанды интеллект деп жатырмыз ғой, бірінші. Қазір балдардың ондай болып бара жатқан себебі олардың көргені, былайша айтқанда, интернет. Интернетте қазір ақпарат шексіз беріледі, шектеу жоқ. Қандай ақпарат болса да, ол зұлымдық болсын, ол жақсы ақпарат болсын, шектеу жоқ біздің қоғамда. Сондықтан оқушы ата-анасы жұмыста болған кезде көбінесе телефонмен ақпарат қарайды, жаңалықтарды қарайды. Ең бірінші адамға жаман зат бірінші тартады ғой. Адам бірінші ол оңай сияқты болып көрінеді де, бірінші соған еліктейді. Ең бірінші адамның өзгеретін мына ортасы, еліктеу нәрсе адамды өзгертеді. Енді оқушы ортасы егер жақсы болса, оның күнделікті көріп жүрген ұстазы жақсы болса, онда оның ұстанымы да жақсы болады. Яғни ұстаз ең бірінші өзін оқушының алдында тек 45 минут бойы мен жақсы болуым керек деп ұстанбау керек. Ол қоғамдық орында да өзін ұстаз екенін ұмытпау керек. Яғни қоғамдық орында жүрген кезде де өзін дұрыс ұстап, үлгі қылып көрсете білу керек. Сол кезде оның бойында адамгершілік қасиеттер қалыптаса бастайды. Бізде қазір оқушыларға айтамыз ғой, тәрбиесіз берілген білім адамзаттың қашауы деп. Яғни адамда ең бірінші адамгершілік қасиет болу керек. Адамгершіліктің ішінде бірнеше дүние жатыр. Яғни сыйластық, адамға деген құрмет, қазір енді азайып бара жатқан дүниелер ғой. Енді сол адамгершілік қасиетті көбейту үшін ең бірінші біз өзімізден бастауымыз керек. Әрине мектепте әйел мұғалімдер, яғни көп басымырақ. Енді ер мұғалімдерді көбейту үшін бізде қазір жаңа айтып кеткендей жағдайлар жасалып жатыр. Қазір статистиканы қарап отырсақ, ер мұғалімдер жылдан жылға мектепке көп келіп жатыр. Ол да бір қуантарлық жағдай. Өйткені ер мұғалім мен әйел мұғалімнің яғни тең болған кезде ол балаға мүмкін әсер етер ме? Себебі қазір балдар ауыр сөзді мысалы ер адамдар кейде біз ұрысқан кезде балаға көтере алмай қалып жататын болады. Яғни мінезін көрсетіп ашуға булығып тұрады. Ал оның өзі мүмкін жаңағы ер тәрбиенің болмауы немесе отбасындағы жалғыз басты ананың болуынан ба мүмкін. Себебі ана ол айтады ғой, қарға баласын аппағым деп өсіреді деп. Мүмкін ана баласының кемшілігін көрмей, мүмкін айналайын деп күнде сөйтіп өсіріп отырған бала шығар. Дұрыс, ол баланы сөйтіп өсіреді, бірақ балаға арасында қалай айтсақ, минус жағында айтып
тәрбиелеп отырғанда дұрыс отбасында. Балаңда ясаң аяма деп. Я, мұның түп төркінде көп нәрсе, бұл ұрып соғу емес, бірақ мұның да түп төркінде үлкен дүние жатқандығын ұмытпауымыз керек. Бағдарда көрсетіп отыру керек. Өкінішке орай біздің эфирдегі уақытымыз шектеулі, сондықтан жоғарыда айтып өткеніміздей, мектептерге ер мұғалімдерді тартудың астында артында тек қана сапалы білім беру ғана емес, үлкен тәрбие мәселесі тұрғандығын, қазіргі әсіресе жаһандану дәуіріндегі ұлттық руханият тұрғандығын біз мойындауымыз керек. Сондықтан сіздер сияқты білікті де білімді ер азаматтар мектептерімізде көп болатынына біздің алдағы уақытта сеніміміз мол. Тағы да еңбектеріңіздің жемісін көріңіздер. Мерекелеріңіз құтты болсын дейміз. Құрметті көрермендер, осымен біздің сәтсіз сұхбат хабарымыз эфирдегі аяқталды. Эфирде жүздескенше сау саламатта болыңыздар.